Байланыс тобы мемлекет пен бизнес өкілдер арасындағы алтын көпірге айналмақ. Себебі осы ашық диалог алаңы арқылы кәсіпкерлердің айлап, тіпті жылдап шешілмей келе жатқан түйткілді мәселелері қаралып, шешімін таппақ. Облыстық кәсіпкерлер палатасы өкілдерінің айтуынша, кәсіпкерлер жер телімдерін беру, жалға алу сияқты мәселелерге жиі жолығады. Результаты совместные с органами прокуратуры сәкім. Қаланың және облыс әкімімен бірлесіп шешкен мәселелер, жүйелі нәтижелі жұмыстарымыз жоқ деп айта алмаймын, бар. Десе де, өткен жылы 400-ге жуық кәсіпкердің жері тартылып алынған. Сондықтан кәсіпкерлердің негізінен жерге қатысты мәселелері көп туындайды. Бұл жер комиссиясы қалалық кеңесте қаралған шешімдерге де қатысты. Кәсіпкерлердің мемлекеттік қызметке қатысты проблемаларын әлеуметтік желіде көтеріп, мәселені ушықтырудың қажеті жоқ дейді қала әкімі. Себебі байланыс тобы форматындағы ашық алаң түйткілдің түйінін тарқатудың бір амалы. Ну как мы можем сказать результаты, если нам просто не расположиться, скажем так? Я ответственно говорю, ФАТ, как закончим мы набережную, согласно защищенному проекту, в 2020 году вот этот мы закончим до осени, и так как вы уже защитили на РПС, мы вам предоставим место. Кәсіпкерлер палатасының өкілдері іскер азамат құрылысқа шығынданған соң оның құқы қорғалуы тиіс деп санайды. Қала әкімі бұл мәселеде кімнің кінәлі екенін іздегеннен гөрі мәселенің оңтайлы шешілуіне мән беру қажеттігін алға тартты. Более лучшие площадки для открытости. Екі жақты туындаға мәселелерді оңтайлы шешудің бұдан артық амалын табалмаспыз. Кәсіпкерлер атқарушы органдарға барып, өз мәселесін шеше алмаса, өз құқығын қорғау үшін атамекен кәсіпкерлер палатасына барады. Сөйтіп тізбек жалғаса бермек. Сондықтан біз осы алаңға толық құраммен келіп отырмыз. Мұнда прокурор да, сот органдарының өкілдері және жер қатынастары басқармасының мамандары да бар. Байланыс тобының алғашқы отырысына 30-ға тарта кәсіпкер қатысты. Әр қайсысы өз мәселесін осы ашық алаңда шешіп алуға тырысты. Қала әкімі болса, кәсіпкерлердің түйткілді мәселелерінің оңтайлы шешілуіне мән берді. Айта кетейік, осындай кездесулер алдағы уақытта ай сайын өткізілмек. Бибінұр Амырханқызы, Данияр Жұмағұлов, Шоқан Тәукеев, Көкше ақпарат.